Сәлем достар, сендермен бүгін Ахмет, бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз, GTA San Andreas ойнаймыз. Мынау біздің машинамыз, енді біз үйге барамыз деп айттық қой достар сендерге. Қазір сол үйге барамыз. Біз картаны қарап жіберейік, карта. Міне мынау, бәрі үйді сата аламыз енді достар. Бәрі үйді сата алайық. Енді солай болады. Ертең досым келеді менің. Мен әшімна. О, бүгін рекордқа кетіп қалды. Мен ертең мен кеше рекордқа кетіп қалып едім, о да кетірді. Осыны бүгін мен сұрап отыр едім. Біз үйге келдік уже. Пауза қоямыз. Қандай балдар, біз уже үйді алдық. Мына біздің машинамыз. Біз әше мына машина салып кетеміз. Қазір осы жерде машина ұрып шығармыз деп айтайын енді. Күте тұр достар. Аяқтан мен дұрыстап қояйын кішкене. Достар. Екінші сериясында мен де түсіремін енді. Достым рекордқа кетіп қойды. Мен бір айға осы рекордқа кеттім достар. Камена машина өз жеріне қойып. Камена машина кодын жасайын, жөндейік. Оған дейін пауза қоя тұрамын. Достар, біз мен код жазып жатырмын қазір. Бұл машина жөндеу коды. Мен машина шығамда басқа бір машина. О, тағы машина қайдан шығып қалды? Тағы да қоя алмасам достар. Татырка. Сонда мына машина көп болса, келген кезде алып кетемін достар. Каналда жөндейміз кодпен. Үйге кіреміз қайтадан. Тағы қандай машина келе береді құрсын. Қазір жөндейміз мынаны біз. Қайта тұрмыз. Сау болыңыздар достар, бүгін біз осы серияны бітірдік. Сау болыңыздар, комментарияға жазыңыздар, лайк басыңыздар.